Бірыңға жинақтаушы зейнетақы жүйесінің дамуы елдегі экономикалық ахуалға тәуелді. Экономиканың өсуі еңбек өнімділігімен халық табысының артуына септігін тегізетінін айтпаса да түсінікті. Биыл жинақтаушы зейнетақы жүйесіне 20 жыл толды. Осыған орай Семейде Қазақстан Республикасының зейнетақы жүйесінің негіздері тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Басқосуға Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен әлеуметтік сақтандыру қорының өкілдері, қор қызметкерлері және Нұр Отан партиясының мүшелері өзге де сала мамандары қатысты. Филиал басшысы қор тарапынан көрсетілетін қызметтердің сапасын арттыруға тоқталып, халықтың қаржылық сауаттылығын арттыруға бағытталған жұмыстар жайында айтты. По итогам круглого стола можно сделать вывод, что дөңгелек үстел қорытындысы бойынша Қазақстан 20 жыл бұрын дұрыс қадам жасады деген қорытынды жасауға болады. Бүгінде жүйе орнықты және өзінің дағдарысқа төзімділігін дәлелдеді. Алдағы уақытта да даму әлеуеті бар. Дөңгелек үстелге қатысушылар еліміздің жинақтаушы зейнетақы жүйесінің қазіргі жағдайы мен даму келешегін талқылады. Сонымен қатар жастар арасында зейнетақы жинақтарын жоспарлау мәдениетін қалыптастыру және өзін-өзі жұмыспен қамтушыларды жүйеге тарту мәселелері айтылды. Бұған қоса зейнетақы капиталын қалыптастыруда ерікті зейнетақы жарналарының алар орны жөнінде пікір алмасты. Болашақта ертең күнге деген сенімділік әр адамның бойында ұялатты деп ойлаймын. Және де бұл қордың колледж студенттерінің арасында жастармен жұмыс жасауды қазір қолға алған. Біздің қартайған уақытымызда да барлық жинаған қорымыз өзімізге жеткілікті болады деген сенімдемін. Шара соңында бірыңғай жинақтаушы зейнетақы жүйесімен тығыз қарым-қатынас орнатқан мекеме басшылары мен қызметкерлер қордың алғыс хаттарымен марапатталды. Фариза Оңғарова, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы.